Наурыз айында елбасы Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапарымен барды. Сол мезгілде мұнайдың бір баррелі 40 доллардан төмен еді. Экономиканың бір тірегі қара алтын болғандықтан жұрт бағаның құбылуын үнемі сөз етіп жүрді. Алайда президент ол құбылысты уақытша сын деп ескертті. Мы выделили средства, и сегодня из 6 районов 3 проложены автомобильные дороги общей протяженности почти 500 километров. Я думаю, довольны. Сол ауылдағы адамдардың бары риза шығар. Жол деген өте керек нәрсе ғой. Почти все население области газифицировано. Такого никогда не было. Президент Нұрсұлтан Назарбаев тауарды шикізат түрінде емес, оны өңдеп сатудың пайдасы мол екенін жиі айтады. Ақтөбенің кәсіпкерлері бұл іске кірісіп кетіпті. Елбасы өңірге жасаған сапар аясында тапсырманың тиянақты орындалып жатқанын көрді. Сіздің тапсырмаңыз бар. Бірде бір не өңдеусіз қалмасын деген. Мынау сиырдың етінен ешқандай жер қалмайды. Сүйегін жаңа технологиясы бар. Немістікі. Рога, копыта, кровь. Все перерабатывается, ничего не выбрасывается. Еліміздегі барлық саланың өркендеуін елбасы үнемі назарға алып жүреді. Сол себептен болар Нұрсұлтан Назарбаев Павлодар облысына жасаған сапарында өңірдің әлеуметтік жағдайымен жақын танысты. Диализ орталығына барып, науқастардың халін сұрап, жаңа нысанның жұмысын бағалады. Келгенде қолынан ұстап қалай алады. Это помогает, кстати. Очень внимательно отнесесь, уже он начинает чувствовать себя по-другому. Хабарыңды түйіп кесең, жүрсең, он думает, все, я пропал. От ваших отношений, уважения, ну, если даже любви к больным, зависит очень многое. Мемлекет кәсіпкерлерге қолдауды барынша аяған емес. Оның жарқын көрінісі Шымкенттегі Азала текстиль фабрикасы. Мұнда мақтадан дайын өнім шығарады. Киімдердің сан түрі мен сүлгі жасалады. Ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев оңтүстікке жасаған сапарында әуелі осы жерге аялдаған еді. Қытайдан келдім. Осындай өндірістің болуын қаладым. Өндірісіңдер матаға дейін, киімге дейін жеткізіп. Сол арман сол. Ішкі тыныштықта тұрақты ететін сарбаздар қай кезде болмасын сапта болуы шарт. Сондықтан олар қашанда ұрысқа дайын. Осыған байланысты жыл сайын түрлі жаттығулар өтеді. Соның бірін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев көріп, сарбаздарды қырағылыққа үндеді. Вооруженные силы имеют важнейшее значение для сохранения территориальной целостности, защиты нашей родины, суверенитета Казахстана. Осы уақытқа дейін көліктің бөлшектерін сырттан әкеліп құрастыратын біз. Енді машинаның құрал саймандары өзімізде шығады. Оны жасайтын мамандар дайын. Арнайы зауыттың да құрылысы басталды. Үлкен өндіріс. Это машиностроение, индустриализация, это есть острие индустриализации. Машины, конечно, много производят, конкуренция сильная, но вы должны выдержать конкуренцию, что и делается, и по цене, и по качеству. Значит, чтобы все наши соседи покупали наши машины, в России покупали, и казахстанцы ездили на наших машинах. Сапалы астығымен аты шыққан өңірлердің бірі Ақмола. Биыл аймақ диқандары 4,7 миллион гектар жерге түрлі дақылдар екті. Сол ақ алтында жинау барысын Нұрсұлтан Назарбаев көрді. Орақ науқанын қыздырып жатқан еңбеккерлермен жүздесіп, емен жарқын сөйлесті. Вот приехал, чтобы покрасить вместе с вами погоду. Да, да. Ну, погода будет, быстренько уберем. Ну, эти комбайны... Хорошие комбайны. Хорошие, они непривередливые, как раньше, да? Да, да. Идут, техника не вязла в земле. Техника хорошая. Техника хорошая. Главное сейчас там реализовать эту пшеницу. Алматының мың жылдығы. Президент Алматы арена кешенінің ашылуына қатысып, жергілікті тұрғындарды мерекемен құттықтады. Дорогие алматинцы, главное богатство тысячелетней Алматы – это вы, жители этого замечательного города. В городе вместе работают, учатся, создают, укрепляют семьи, строят и созидают представителей 120 этносов.
Здесь всегда царит особая атмосфера дружелюбия, гостеприимства. Я точно знаю, что Алма-Ата будет процветать и всегда останется самым любимым, зеленым, прекрасным, развитым городом нашей страны. Алматы облысының аграрлық саладағы ең басты жетістіктерінің бірі қызылша мен жүгері егісінің қайта жолға қойылуы. Аймақта қант қызылшасын егетін шаруалар қатары жыл сайын артып келеді. Мәселен, былтыр өңір бойынша балтамыр алқаптары 3800 гектар болса, биыл бұл көрсеткіш 6800 гектарға жетті. В прошлом году было 120, а до этого было всего 20. До моей команды всего 20 было. Да, тогда не было у нас такой возможности поддержки. Ваша поддержка и помощь государства, поэтому мы сейчас... Было 20 гектаров, теперь 200 гектаров. Да, увеличили. Еще есть возможность увеличить? Да, в планах у нас увеличить до 500 гектаров. Вот эта современная техника, она рассчитана, чтобы убирать 500 гектаров. Биыл солтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылығын дамытуға қазынадан 23 миллиард теңге қойылды. Қолдау қомақты. Оның сыртында мемлекет беретін субсидиялар бар. Шаруалардың ендігі міндеті дайын өнім шығарып, шаруашылықты әртараптандыру. Шығарған өнімнің өнімділігін көбейтіп, производительствода деген сол. Бұл қалай көтеру керек оны? Мынаны өңдеу керек. Өңдеп сатып, ең болмаса оны ретінде, макрон ретінде ақшаны ең аяқ жағынан алсаң, сонда өнімділігі бар. Тәуелсіздіктің 25 жылы толайым табыстарға толы. Қазақстанның ширек ғасырда бағындырған белестерінің арасында инновациядағы аяқ алысымыз айтарлықтай ілгерілді. Соның бір белгісі деп электромобиль өндірісін айта аламыз. Қостанайға сапары кезінде президент тоқпен жүретін жаңа көлікті тізгіндеп бағасын берді. Покупаю. Супер. Қашаған соңғы 20 жылда ашылған әлемдегі ең ірі кен орны. Қойнауында 11 миллиард баррель қара алтын қоры бар. Қазба байлықтары Қазақстанның негізгі табыс көзі болғандықтан Қашағанға үміт зор. Қазір әрине мұнай мен газдың бағасы төмендеп тұр дегенмен, болашақта әлі талай 10 жылдықтар алдымызда мұнай да керек болады, газ да керек болады, бағасы да көтеріледі, жағдай болады әр уақытта. Осы айдың басында үкімет индустриалды инновациялық бағдарламаның тағы бір жылын түйіндеді. Биыл 179 миллиард теңгенің 63 жобасы іске қосылып, 4000-нан аса адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Бұл ақпараттардың бәрі елбасыға жақын таныс. Өйткені президент жұмысын бастаған кәсіпорындардың көбісіне өзі арнайы барған. Ел болу үшін басқа жұрт сияқты мынандай товарлар шығаруымыз керек. Мұнай, газ, алтын, күміс, металдың бар болғаны Құдайға тәуба, бізге берген бақыты ол, қалтамызда жатқан байлық ешқайда кетпейді. Бірақ та біз бір түйір рудасы жоқ, оңтүстік Қытай құсап, бір түйір заты мұнайлары жоқ елдер құсап, Швейцария сияқты, анау Швеция сияқты өркендемесек болмайды. Қалып қаламыз, басқа елдің шаңын жұтатын боламыз. Бірақ ол біздің жолымыз емес. Біздің Қазақстан басқа жолмен түсіп, сол елдердің алдына түсуге ұмтылған халықпыз. Солай ғой. Олай болатын болса табысты болады. Индустриалды бағдарламаның іске асқанына 7 жыл. Нәтижесінде 961 кәсіпорын ашылып, 90 мың адам жұмысқа тұрды. Алдағы уақытта бұл жемісті жол жалғасын табады. Дәлел, индустрияландыру бағдарламасының серпін алуына шетелдік инвесторлар атсалысады. Олар 10 миллиард доллар көлемінде инвестиция құяды. Оған тағы қазынадан бөлетін қомақты қаржыны қосыңыз. Бұның бәрі өңірлердің өркендеуіне негіз болады. Аслан Қаженов, Сәкен Сейітханұлы, 7 күн.